Арнайы сіздерге арналған тегін кассовый аппарат, иә. Бұрын біз Рекасса, Нұркасса немесе арнайы басатын кассовый машинкаларды қолданатын болсақ, қазіргі таңда тегін кассовый аппараттың орнына Е-салық бизнес деп аталатын арнайы налоговойдың шығарған приложениясын кассовый аппараттың орнына қолдана аламыз. Ол бізде толығымен чек соғасыз, соққан чегіңіз автоматты түрде налоговой көре алады, яғни табысыңызды тікелей растай аласыз. Бұл приложениенің ең ыңғайлысы, ай сайынғы комиссиясын төлемейсіз, иә, 1500 теңге, мысалы, ФД ға төлейтін болсақ, бұл приложенияда сіз төлемейсіз. Және де екінші ерекшелігі, арнайы кассовый аппарат ретінде базаға тіркеп, оны снятие жасамайсыз. Бұл приложение болғандықтан, приложениені бір рет скачать етіп аласыз, соған өзіңіздің ИИН-іңізді СМС кодпен кіресіз, болды. Ары қарай оп оңай басқа приложениялар сияқты қолдана бересіз. Пайдалы болса, парақшама тіркеліп, лайк басып, сұрақтарды комментарияға жазыңыздар.